Аға, кетейін деп қалдық уже. Шашып кеттік қой. Иә, жетейін деп қалдық қой. Да, болды, енді жеттік. Ойбай, маршрутканың бензині таусайын деп қапты. Қызым, қызым, Ой, ама. қызым. Қызым емес, қарындасым десе. Қарындас. Бұяқта не бар ма? Маршрутка. Маршрутка дегенде не бар ма? Бензин құяды. Жоқ, бұл жақта жоқ. Заправка жоқ. Жоқ. Қаяққа жол тарттыңыз? Осы жақта, осы жақта тоқтаңыз, сізге ақшасын беріп келейін. Қызым, келіп қалдық. Ой, міне ақша, сізге ақшасы. Міне. А, рахмет болды, қызым, давай. Кеттім мен. Ойбой, мына жақта маршрутка жоқ екен ғой. Ё-моё, бір маршрутка жүрмейтін қандай ауыл бұл? Қайттық енді, ё-моё, мынау маршрутканы дейтін не айналып, ойбай, не айналып жатыр жаман. Маршрутканы бүйтіп айналмайтын еді ғой мен. Ал, кеттік ал, тарттық жолға. Ё-моё. Так, О, тамақ дайындап отырмын ағаны. ё-моё. Кім үйде, ё-моё? Ей, Ой, ей, Гүлжамырақ сен бе? а, мен ғой, мен ғой. Мен саған тамақ дайындап отырмын. Е, Гүлжапырақ сен ба? Е, Гүлжамырақ десем, е, че там неғылыпсың кеше? Саған сенің егізің келіпті ана Гүлжапырақ, Гүлжамырақ ше? Е, әпше немен келдіңіз? Газельмен. Газельмен? Иә, Неше теңгеге апарып тастады? 150 теңге. 150? Иә. Қумаңызшы, 150 теңге апарып тастамайтын шығар 150 теңгеге апарып тастады мені. 150 теңгеге апарып тастады ма не, ё-моё? Қаладан ауылға дейін. Е, ну әпше не? Не істей беріңізші? Тамақ пісіратсыз ба не? Пісіріп жатыр ғой енді. Жейсің ба? Иә, жеймін. Міне, чикен, чикен. Су. Саған әкеліп қойдым міне. Ема, тамақ қайтып пісіріп жатқан еді. Ей, жақсы болды ғой. Неше күнге келдің? Бір. Бір ақ күнге ма не? Кешке кетесің ба? Неге? Иә, сол ғой. Мен Чинфу деген біреулерді танисың ба? Иә, танимын, кеше көшіп келді ғой, ешек бас. Ешек бас емес. Тоқта, мен оған ғашықпын да, ё-моё. Е, мен ғашықпын оған, е, ол менің жігітім. Менікі. Е, тупой, ол менікі. Менікі, менікі. Ол саған ғашық емес, оны естідім мен. Әпше, Ал, короче, ұялмайсыз ба сіз? нене ұяласың? Менен 2 жас үлкенсіз. Ей, кете, Чинфу менікі. Е, Чинсу менікі ғой. Менікі ол. Сен сияқты қыздар жақсы көрмейді ол. Менікі ол бәрібір. Ол маған айтты, ол ондай қыздар жақсы көрмейді, ана мынау деп. Сен онымен қашан кездесіп жүрсің? Сенен Жүрші, бұрын, жүрші, подруга. Е, 2 күн подруга. бұрын, 2 күн бұрын. Жүрші, әпше. Оңаша сөйлесейік та. Кроватьқа лақтырған несі? Әпше, менде мынандай қару жарақтар бар ғой, білесіз ба, мынандай пышақ, Менде де бар. мынандай бетон бар, бетон. Керек па бетон? Иә. Үйіңізді ремонттап жатсыз ғой әйтеуір. Мынандай пышақ бар. Егер де бар ғой ше, анау жаңа Чинфу деген еркек бар ғой. Аха. Егер де сол менікі десеңіз, кәдімгі сізді пышақтап өлтіремін. Менікі болады ол. Не істейсің? Менікі. Менікі. Стоять! Стоять. Ойбай. Әпше, сізде не бар ма, не мылтық? Иә, бар ғой. Бопты, бопты, сіздікі, сіздікі, бақытты болыңыздар. Бақытты болыңыздар, әпше, бақытты болыңыздар. Кеттім мен, Чинфуды көріп келіңізші. Ваннаға кетіп шомылсақ та, әпше. Жоқ, мен шомылып келдім. Шомылыңызшы, мә, ренжідім сізге. Сестренкаңыздың Ей, несі оған үшін. негесің ба? Кетар ей. Әпшесіне, е, бір түсіңізші, бірге түспейміз ғой. Бір түсіп шомылсайшы. А, мен ба? Иә, құр өзіңіз тупойсыз ба? Айтсайшы, түсіндім. Мен гей емеспін, тупой. Түсіп шығыңсай душқа. Давай, мен қарап тұрамын. Так, чик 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 чик. Есікті құлыптап қойдым. Телефон менікі. Айтпақшы, туалет бар ғой, сен қаяққа шығасың? Далаға шыға салам. Далада туалет бар ғой. Аш, Бассейнге шомыла салам. Аш, аш. Ашылмай тұр ғой, ема. Сізге су керек қой. Аша алмайсыз ба, мына? Аш, Құса бер, құса бер. білмеймін, айтып, аш. Мына есікті өтіп ұрамайсыз да ғой мені. Кісісің ба не? Аш болды. Білмеймін, айтып. Жақсы, су тұтамын мен сені. Кәмес пышақ. Ё-моё, жаңбыр жауып кетті ма? Да. Далаға шығарып жіберейін ба? Шығар десе, білмеймін. А? Шығар дедім мен. Шығармаймыз. Шығар десе. Мен анандай ченфу менікі, короче. Жаңағы атамның несі. Өтпейді да ғой мына жақтан. Айш! Ё-моё, өтеді ғой. Ё-моё, қаш. Болды, мына екі есіктен өтпейді енді. Аштық қой ема. Ей, мына құлталақ. Ей, ей. Енді ашамайсың сен. Болды, телефон менікі. Е, ченфу менікі. Мына да құлдап кетемін еще. Жоқ. Болды, аштым. Ә, кір, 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 кір. Ай! Стоять, стоять. Бол, қолын көтер. Қаштым. Е, болды, болды, апше, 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 апше. Болды, болды, сіздікі ченфу, ченфу сіздікі. Бақытты болыңыздар. Е, апше, не болды сізге? Әшейін бір ойнап едік. Ойынды көтере алмай қалғансыз ба? Мына жаққа кірейінші. Е, ол не, менің жігітім не бұл? Кім ол? Нұр. Нұрдәулет деген, менің жігітім ол. Анау ше телефон. Ченфу, мен оны тастап кеттім. Жаңа мен тастамаймын, анау мынау деп, жүрекше, анау мынау деп. Ойна айттық қой, қойыңызшы, болды. Ченфу сіздікі ғой. А мына жақ неге несі жабылған? Білмеймін ғой, давай ашып көрейіңіз. А, давай. Давай, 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 давай. Бар ғой. Давай, мына жақта не, неме секреті бар ма? Кілт керек қой. Жо, маған сандықты толып кеткен мына жақта. Сандықта? Сандықта менде кілт бар осы үйде. Кілті? Я, кілті бар. Қазір. Давай ашыңызсай. Мына Нұрдәулеттің үйі ғой, ё-моё. Бір тілі үйі. Бәрі кеме емес, тасы. Опа! Ё-моё. Сандықта. Кет, алайық, тона, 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 тона. Ё-моё, мына жақта алмаз блоктар тұр. Вообще біз баймыз болды. Біз бай болып кеттік қой бұл күні. На, кілт тастап кете салайықшы. Мына сандық сындыра салайық та, сол кезде барлығы болады бізде. Давай, давай, давай. Мен сандық сындыра саламын. Опа! Ема, сыймай кетті ғой даже қолыма да. Ё-моё! Уа! Сізде алыңыздаршы алмаздардан. Вообще қараңыздаршы менің Бай болып инвентарымды. кеттік қой. Үйімізге де жетпей қалды ғой мынау. Да, алыңыздаршы. Уа! Саған біреу берейік та, сен жарты болсын. На, Менікі өзі толып қалды жаттан, қалтама сыймайды. Вообще менікі де ғой. сыймайды менде, көріңізші инвентарым. Менікі сияды әйтеуір. Ja, мына менікі десем алып. Қаша, қаша, қаша енді. Нұрдәулет осыны жасырып жүрген ба менен? Мә, саған бермейді еще ақшаны. Сатқан неңнен не деген. Жаман бай екен, е? Шіріген бай ғой. Үйінің қараса, үйі бір түлі да, бір кедей А мынау ше, адамдар мынау? ұқсап. Бұл жаман үй. Бұяқта алмайтын шығар енді ақша. Мына нені бәле? Пойыз ба, бірдеңе? Йо, оружие. Оружие? Мына алтын ғой, бір өле ғой. Мә, бір күнде байып кетіп қалыпшы. Иә, мына бір күнде қалай байып кетті? Мына үйде өрте салып қойып жүрмін ғой. Деген ба? Қоншы, әпше болды.